Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Бірде жалақысын кешіктіріп, бірде жұмысшысын қысқартып отыратын ArcelorMittal Теміртау ірі кәсіпорнында түнде өрт шықты. Облыс әкімі Нұрмұханбет Әбдібеков, Теңізшевройл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Тим Миллер бастаған делегация мүшелерімен ресми жұмыс барысымен кездесті. Серке Қожамқұлов атындағы Жезқазған музыкалық драма театры «Кейкі батыр» спектаклін Қарағандыға келіп қойды. Қарағанды облыстық мәслихатының 35-ші сессиясында бірнеше мәселелер қарастырылды. Атап айтқанда, биылғы жылдың бюджеті, аномастикалық атаулардың жаңғыртылуы, шаруашылық жұмыстар мен әлеуметтік мәдени даму сияқты шаралар талқыланды. Сессияға депутаттар мен облыс әкімі сала басшылары қатысты. Аймағымызда бюджеттің жобасы жыл басында өзгертіліп, қайта қарастырылды. Нәтижесінде жоспарланған қаржыдан 180 миллиард теңгеге тарта 99,5% түсім түсті. Бюджеттің 99,4%, яғни 180 миллиард теңгенің астам қаржы шығындары атқарылды. Салыққа жатпайтын түсімдер 1,5 миллиард теңгені құрады. Республикалық бюджеттен жалпы 108 миллиардтан астам теңге түссе, облыстық бюджетке трансферттерден, бюджетті кредиттерді өтеуден, салықтан және басқа да салалардан қаржы жиналды. Но многое решилось, то, что мы планировали. Вот здесь ревизионная комиссия 25-ю такую оценку подала, это правильно все, мы принимаем те замечания, вопросы, критики, которые там озвучены. Келесі мәселе, өңірдегі аномастикалық атаулардың өзгертілуі жайлы облыстық тілдер басқармасының басшысы Гүлнар Айым Қаңтарбекова түсіндіріп өтті. Жаңа есімдер Бұқаржау, Асакаров аудандарының елді мекендері мен Балқаш, Қарағанды қалаларындағы кейбір көшелерге берілген. Алайда аномастикалық атауларды ауыстыруда заңдық құқықтар дұрыс болмағандықтан мораторий жарияланып, бір жылға шегерілді. Бұл жерде аномастикалық комиссияда негізі механизмді дұрыс ойластырылмағандығын осы кезеңде байқалып, яғни президент әкімшілік бар, үкімет бар, осыған тоқтау салып, қазір жалпы кісілердің атауын беру бойынша механизмдер жасалып жатыр. Бұған біздің өзіміздің облыстың да мамандар қатысып, қазір барлық жерде осы жөнінде талқылау жұмыстары жүргізіп жатыр. Тұрақты комиссия нарықтық шаруашылық жүргізу негізінде облыстың әлеуметтік экономикалық дамуын тұрақты түрде қамтамасыз ету бойынша атқарушы органдарға жәрдем жасау өзінің басты жұмысы ретінде қояр отыр. Әр сала бойынша түрлі түйткілдерді комиссия отырыстарында депутаттар атқарушы орган өкілдерімен бірлесе талқылады. Сессияда ұсыныстар мен өзгерістерді депутаттар қолдап дауыс берді. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі Нұрмұханбет Әбдібеков, Теңізшевройл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Тим Миллер бастаған делегация мүшелерімен ресми жұмыс барысымен кездесті. Іскерлік қарым-қатынас барысында аталмыш компания қызметіндегі қазақстандық үлестің артуы талқыға салынды. Арнайы ұйымдастырылған көрме барысында аймақтық кәсіпкерлер өз өнімдерін делегация мүшелеріне толықтай таныстырып өтті. Ресми жұмыс сапарынан кейін арнайы пленарлық отырыста жергілікті өнім өндірушілердің тауарларының сұранысына қатысты мәселелер көтерілді. Облыстағы жүздеген кәсіпорын өкілдері жиынға арнайы қатысты. Сонымен қатар өз өнімдерін көрмеге шығарып көпшілікке таныстырып өтті. Көрменің басты элементтері өнеркәсіптің негізгі салаларына қатысты болды. Делегация өкілдігіне қазақстандық тауарлар туралы толықтай мағлұмат берілді. Біз кеше бір кәсіпорында болып, оның жұмысымен таныстық. Бүгін басқа да кәсіпорындардың қызметімен тауар өндіру ісімен таныстырамыз. Көптеген жаңа ақпараттар аламыз деген үміттеміз. Біз сіздердің аймақтарыңыздың қонақжайлылығы мен жылы қабылдауларыңызға өте ризамыз. Бүгінгі таңда көптеген тауар өндірушілер аталмыш компаниямен бірігіп жұмыс жасауда. Шетелдік қонақтар алдағы уақытта тауар тапсырысының көлемін ұлғайтуды жоспарлап отыр. Жиын барысында аймақ басшысы Астана Экспо 2017 акционерлік қоғамы мен Қазақмыс корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының өкілдерімен талдамалы кездесулер жүргізілгенін айтып өтті. Мы знаем, что компания Теңізшевройл. Біз Теңізшевройл компаниясы өз қызметін барысында қазақстандық қызметке өте үлкен көңіл бөлетінін білеміз. Біздің көзқарасымызша өте тиімді түрде жұмыс жасайтын сәйкесінше құрылымдар да жасақталды. Осы жерде біздің тауар өндірушілердің келуі мен олармен байланыс біздің мұнай компаниясымен әріптестік қарым-қатынасымызды кеңейте түсуде үлкен мүмкіндік деп ойлаймын. Айта кету керек, Теңізшевройл компаниясының өкілдіктері біздің қаламызға бірінші рет келіп отыр. Өндірістік потенциалмен танысып, болашақта әріптестік қарым-қатынас орнатпақшы. Өңірлік машина жасау кешенінің мүмкіндіктері
жеңіл өнеркәсіп секторлары және басқа да кәсіпорындар бүгінгі көрмеге қойылған салалардың ішіндегі ең ірілері болып табылады. Бүгінгі жиынға Қазарматура жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де өз өнімін ұсынған. Нарық алаңында енді ғана бой түзіп келе жатқан компанияның атқарған жұмыстары едәуір. Серіктестері де ұлттық компаниялар. Технология написана немецкими специалистами. Неміс мамандарының технологиясы бойынша жұмыс істейміз. Біздің кәсіпорнымыз жас болса да әріптестеріміз ұлттық компаниялар. Біздің өнімді тұтынушылар Қаражанбас мұнай газ кешені, ембі мұнай газ кешені. Қазақымыз Энерджик және Қазатомпром бізге аталмыш компаниялар сенім білдіреді. Теңіз Шевройл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің сұранысы мен талаптарына сай болатын кәсіпорындар жиында өз өнімдерін презентациялады. Олардың арасында ArcelorMittal Теміртау секілді алпауыт компаниялар мен жергілікті НПО дефектоскопия, Қарағанды Трей, Оптимкран секілді жауапкершілігі шектеулі серіктестіктері де бар. Арнайы кездесулерден кейін қарағандылық кәсіпкерлер жүйелі құрылымдарды кәсіпорындармен жалпы құны 35,4 миллиард теңге болатын 153 келісімшарт жасалынды. Сонымен қатар ұлттық компаниялармен де 4,5 миллиард теңге болатын 427 келісімшарт орнатылды. Экспо 17 объектісінің құрылысы үшін мердігер ұйымдармен арада 15 шарт жасалынып, ол 4,7 миллиард теңгені құрады. Жиын соңында аймақ басшысы Теңізшевройл жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жетекшілігіне аймақтық кәсіпорындармен әріптестік қарым-қатынас орнатуға келісім білдірген үшін өз алғысын білдірді. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюн, сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қаламызда 11-ші облыстық Дельфи ойындары бастау алды. Заманауи Дельфи ойындары бұл әрқилы өнер түрлері бойынша жас таланттар топқа түсіп, барынша бақтарын сынайтын үлкен аламан бәйге. Сонымен қатар өнердің барлық түрлерін біріктіретін қазіргі заманғы өнер саласындағы кәсіпқой жастардың кешенді жарыстары. Дельфилік ойындар мәдени мұраларды сақтаудың, жас дарындарды іздеу мен мәдениеттің сан алуандығын дамытудың тиімді құралы болып табылады. Жастардың қалауы мен қарымын ұштайтын, ой өрісін кеңейтетін сайыстар мен додалар олардың таным көкжиегін кеңейте бермек. Аталмыш сайыстық ойындар жас ерекшелігіне қарай екі категория бойынша өткізіледі. Қатысушылар 19 аталым бойынша өнер жарыстырмақ атап айтсақ, скрипка, фортепиано, академиялық ән, веб-дизайн, видеороликтер бойынша іріктеу сында бәсекеге түседі. Облыстық сайыстың жүлдегерлері Қазақстанның 11-ші ұлттық жастар ашық Дельфи ойындарына делегат тізіміне қосылады. Ұйымдастырушылар алқасы болса, шығармашылық толағай табыстарға жету жолындағы жақсы бастама болып табылатын, бұл бәйгеге үнемі қолдау көрсетіп келеді. Ал бірде жалақысын кешіктіріп, бірде жұмысшысын қысқартып отыратын ArcelorMittal Теміртау ірі кәсіпорнында түнде өрт шықты. Екінші домна пеші жалынға оранып, алаудың күштілігімен төтеншеліктер 3 сағат бойы арпалысқан. Шойын балқытатын нөмірі екінші домна пешінде өрт түнгі сағат 2:15 жалындаған. Электр сымдарының тұйықталуынан деген болжам бар. Өртті ауыздықтауға 7 техника мен 38 қызметкер жұмылдырылған, зардап шеккен жұмысшы жоқ. Ал басшылық қандай да бір ақпарат бермек түгілі, қауіпті аймаққа бір түсірілім тобын жылатпады. Қазір мамандар өрттің шығу себебін анықтап, шығын көлемін есептеу үстінде. Қайта қалпына келтіру жұмыстары да басталып кетті. Дабыл соғысымен оқиға орнына жеттік. 3 сағаттан соң ғана өртті сөндірдік. Электр құрылғыларына ауырлық түскен болуы мүмкін. Қауіптілігі бойынша 2-ші дәрежелі өрт болып саналады. Бірақ зардап шеккендер жоқ. Оқиға біздің бақылауымызда болады. Серке Қожамқұлов атындағы Жезқазған музыкалық драма театры «Кейкі батыр» спектаклін Қарағандыға келіп қойды. Пьесаның авторы белгілі ақын, драматург Серік Тұрғынбекұлы. Қоюшы режиссер Теміржан Жанботаев, шығармашылық ұжым Амангелді Имановпен бірге қазақ халқының еркіндігі үшін күрескен сардардың бейнесін толық ашып көрсете білді. Сюжет келісі тартысты. Кеңес үкіметінің алғашқы кезеңінде ел ішіндегі дүрбелеңді көрерменнің көз алдына келеді. Шығармада ақ пен қызылдың әскері қазақ ауылдарына келіп бірнеше рет ойран салады. Ал осына өлері кезеңнің арпалысын актерлар тартымды сахналады. Кейкінің рөлін Жезқазған театрының актері Кенжетай Әбілдин, батырдың жары Ақжанның рөлін Мируана Жанботаева сомдады. Адамгершілік жанына кім салды деді, қазағым деп, елім деп, жерім деп жастарға қазіргі сондықтан осындай бір патриоттық сезімге қазіргі көп мән берді.
Торғай өңірінің тумасы Нұрмағамбет Көкенбайұлы көзсіз ерлігімен ел ішінде кейкі батыр атанған. Амангелді Әліби Жангелдиннің сөзіне еріп, кеңес үкіметін жақтаған соң кейкі батыр екеуіне де қосылмай, жалпы қазақтың жоғын жоқтайды. Ен далада еркін жортып, Қызыл империяның әскерін талай рет тасталқан қылады. Ақырында шовинистік держава ұлт арзын алдап қолға түсіреді. Пьеса авторы Серік Тұрғынбекұлы осынау шырғалаң шығарманы елдік пен ерліктің символындай суреттеген. Сыншылар тарапынан жақсы бағасын алды. Бұл енді үлкен халыққа ұсынылған үлкен ерекше қойылым болатын анық. Өйткені оқиғасы да солай. Қойылым қазақтың тағы бір Кейкі Көкенбаев деген батыр болғандығын тағы халыққа тануға жол ашамыз. Кейкі батырдың басы бүгінде Ленинградта сақталған. Елі мен жері үшін жан қиған ердің бейнесін халыққа таныстырып, ұлт болашағын тәрбиелеуге ықпал жасасақ дейді шығармашылық ұжым. Жаңабек Наров, Айдын Жақан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сыбайлас жемқорлыққа жол жоқ. Биыл қаламызда алғаш рет ішкі саясат бөлімінің қолдауымен орталық әмбебап дүкенінің алдында жарыс өтті. Мектеп оқушыларының басын қосқан сайыстың басты мақсаты өскелеңді жемқорлықпен таныстырып, бойын аулақ ұстату. Жалпы сайысқа 95 бала атсалысты, оның бірі Мирас болады. Қағызға түсірген суретін ол парауға қарсы жол қарастыру деп түсіндірді. Мектеп оқушысы өз еңбегіне сенген адам ғана арзан ақшаға қызықпайды деген ойды. Үшінші орынға ие болған Мирас болашақта да жемқорлықпен күресуге дайынмын дейді. Суретімнің тақырыбына да жемқорлыққа жол жоқ. Паралу сондайға қарсы жол қарастыру. Жемқорлыққа пара алмау. Қазақстанның болашағы үшін жастар қозғалысы ұйымдастырып отырған шара биыл алғашқы рет өтілуде. Соның өзінде қатысушылар саны көп. Ақ қол тақырымда сайысқа түскендер әр қашан таза боламыз деген ниетте қолдарына ақ қолғап киіп жүрді. Заңнан аттамауға, адал болуға құлшынған жас өспірім флешмоб биледі. Бүгінгі шарамыздың аты ақ қол. Ол сыбайлас жемқорлық жоқ деген жоба. Бірінші біз екі гимназияда, 92-ші және 97-ші гимназияда сыбайлас жемқорлыққа жоқ деген тақырыппен өткіздік. Онда біз балаларға, жасөспірім балаларға таныстырдық. Жемқорлық деген не, оны неге істеуге болмайтынын, оның мағынасы қандай және жемқорлықты туралы мағлұмат бердік. Сайыс соңында жеңімпаздар марапатталып, ұйымдастырушылар игі іс-шара өз жалғасын табады деп сендірді. Айжарқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің түйткілді мәселелері осындай болды. Егерде қызықты маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.